Қаламыздағы эпидахуалға қарамастан Pfizer вакцинасының екі компонентін де қабылдаған оқушының офлайн форматта білім алуға мүмкіндігі бар. Мегаполистегі оқымды білім ордаларының бірі Ыбырай Алтынсарин атындағы номер 65-ші мектеп гимназия директоры осылай деді. Бүгінгі таңда бұл мектепте қалалық бас санитар дәрігердің жаңа қаулысына сәйкес 3283 оқушы 3 ауысымда қашықтықтан білім алуда. Алмас Серікұлының сөзінше, оқушыларды онлайн оқыту барысында олардың жас ерекшелігі ескеріліп, сабақты толық меңгеруге барынша жағдай жасалған. Онлайн форматының алдыңғы қашықтан оқытудан айырмашылығы бізде қазір Pfizer екпесін алған оқушыларымыз кабинетке келіп тікелей мұғалімнің сабағына қатысуға мүмкіндігі бар. Сол себепті мұғалімдеріміз кабинетте онлайн форматта да және екпе қабылдаған оқушыларымыз үшін тікелей офлайн форматта да сабақтарды ұйымдастырып жатыр. Жалпы біздің мектебіміздің сыйымдылығы 1251 орындық, қазіргі таңда жаңа айтып өткенімдей 3283 оқушы білім алып жатыр. Компьютер, ноутбук, планшеттеріміздің саны 946. Кеше бізде жұма, сенбі, дүйсенбі күндері ата-аналарымыз мектепке келді, 200-ден астам ноутбуктарды өздерінің үйлеріне кәдімгі акт толтырып алып кетті. Енді балалар, түтін салығы дегеніміз не? Түтін салығы қанша есеге өсті түтін салығы? Осы мектепте 5 жылдан бері қызмет етіп келе жатқан Гүлжан Әлжан шәкірттеріне қашықтан сабақ өтуде. Тарих пәнінің мұғалімі оқушыларға білім беру барысында барынша тиімді тәсілдерді пайдалануға тырысамын дейді. Маманның сөзінше, арнайы бағдарламалар арқылы дайындалған тапсырмалар оқушылардың қызығушылығын оятып, белсенділігін арттыратын көрінеді. Біздің оқушылардың онлайнға кіруі жүйелі және де олар үйреншікті болған алдыңғы жылға қарағанда олар өздері Zoom платформасында және Білімленд платформасында онлайн мектеп арқылы Білімлендте сұрақтар тапсырмаларды орындап тек қана Zoom емес тек қана ол Білімленд емес ол жерлерде Білімлендте бізде тарихтан тест тапсырмалары бар одан кейін өзіміз күнделік кезетте де бағалаймыз. Алгоритмге кішкене ден қойып жатырмыз біз программалау жүйесіне жету үшін бірінші алгоритм. Онлайн сабақ барысын бақылау мақсатында білім ордасына қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұқан келіп, қашықтықтан білім беруге қатысты өз пікірін білдірді. Қазіргі таңда Шымкент қаласында 203 мектепте 242525 оқушы білім алуда. Бұл оқушылар қазір онлайн форматта оқып жатыр. Ары қарай жағдай тұрақталып жатса, қайтадан офлайн оқуға көшетін боламыз. Айта кетейік, қазіргі таңда қаламызда 242 мыңнан астам оқушы бар. Олардың ішінде екпенің екі компонентін қабылдаған 12 мен 18 жас аралығындағы оқушыларға дәстүрлі түрде білім алуға жағдай жасалған. Мамандардың айтуынша, бұл жас категориясында 709 оқушы екпе қабылдап, 5 мыңнан астам ата-анадан офлайн оқытуға ұсыныс түскен. Аида Қарсыбайқызы, Амантай Әуелбеков, Нұргел Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.